Ет бұзылса, тұз себерсің, ал тұз бұзылса, не істерсің? Жуырда Оралда қалалық ішкі істер бөлімінің арнайы қабылдау орнының қызметкері қамауға алынды. Аға сержанттың үстінен қызметтік өкілеттілігін асыра пайдаланды және әйел зорлады деген екі бап бойынша қылмыстық іс қозғалды. Биыл сәуір айының 12 күні мамандандырылған әкімшілік соттың шешімімен Қазақстан аумағына шетелдіктердің келу ережесін бұзған үшін ресей азаматшасы бір тәулікке қамалған. Сол күні ішкі істер бөлімінде кезекшілікте болған Ербол Нұржауов жеке дербес құжат толтырам деген сылтаумен келіншекті қызметтік кабинетіне әкеліп зорлайды. Ертеңіне ара аяққа тапталған әйел прокуратураға шағымданады. Бұл істі тексеру қаржы полициясына тапсырылады. Содан бергі 2 ай ішінде генетикалық молекулярлық сараптама тағайындалып, аға сержанттың айыпты екені анықталыпты. 22 маусым күні полиция қамауға алынып, қылмыстық іс қозғалды. Аталған жаңа нелер бойынша, баптар бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексімен 308 жаңа 120 баптарымен қозғалып тұр қылмыстық іс. Олар мысалы 308 ол өте ауыр жаза, сондықтан ары қарай ол 7 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Оны бірақ сот шешеді.